Дорогие друзья, следующий не менее интересный полуфинал. Белый дзюдоки Лукаш Крпалик из Чехии и его соперник из Южной Кореи Ким Мин Джонг. Определяется второй финалист, который составит компанию Гураму Тушишвили из Грузии. Давайте смотреть. Ну вот, скорее всего, это будет, что-то мне подсказывает, что Лукаш Крпалик. И вот есть одна особенность. Гурам Тушишвили практически постоянно проигрывал своему сопернику из Чехии. Ну вот не может он его никак одолеть. Но посмотрим. Сначала Лукашу Крпалику нужно одолеть южнокорейского спортсмена. Но вот сейчас Гурам прошел финал, и есть у них отличная возможность, у сборной Грузии, обогнать сборную Японии в турнирной таблице. Если он заберет золото, то они обгоняют. Ял Хазар, екінші финалға жолдама. Лукаш Крпалик, Ким Мин Джонг пен өзара сарапқа салып жатыр. Жаңа қасымдағы әріптесім айтып кеткенде, Крпалик өте интеллектуалды, жоғары спортшы. Шабуылдары да, қарсыластарға дайындығы оның бүкіл бойына да, әдіс тәсіліне де дайындалып шығады сондай. Енді Ким Мин Джонгқа не дайындағанын қазір көре жатармыз. Оң жақ шынтақты көбірек алып жатыр. Бір қол жағада Назерде жеңді үзді. Ким Мин Джонгта финалдан үмітті екендігі белгілі, сондықтан Крпаликтен қалай өтсе де өту керек. Себебі оның артында Корей халқы күтіп отыр. Емін қараңыздар. Бірақ екі қолында жеңнен алған соң Учимата ол жерден сәтті шығу екі талай. Әсіресе ауыр салмақ дәрежесінде. Бірақ өз нәтижесін берді, себебі үш шабуылдан кейінгі шидо ескертуін алды. Тамаша, тамаша. Ким Мин Джонгтың шабуылы тоқтар емес. Крпалик тек қана ұстау тізгіндеумен жаға жеңді, басып әлек. Бірақ оның тәсілі осы, екі қолды басып төмен ұстайды, сол кезде қарсылас өзі көтеріледі, ашылады. Кеудені де, жағаны да, белді де барлығын аша қояды. Ал ол Крпалик үшін өте таптырмас олжа. Сол жақ жеңін ұстап алды. Енді екі дүркін олимпиада чемпионы, екі дүркін әлем чемпионы болу оңай емес. Біз сипаттағанда емес, оның өзінің күрес мәнері, өзінің күрес тәсілі бар. Ал қазір екі спортшыға да ұстаудан, тізгіндеуден қашқақтаған үшін шидо ескертуі берді. Дегенмен Крпаликке Лукашқа демалатын немесе босаңсайтын кез емес, екі шидо деген. Ал Ким Мин Джонг өзі аса ауыр салмақта болса да жеңіл өзін қозғалып күресіп жатыр. Минута остается до окончания этой схватки, и Лукаш Крпалик имеет два предупреждения и очень в опасной ситуации. Двукратный олимпийский чемпион. Ему нужно как минимум одну-две атаки провести сейчас для того, чтобы не застаивается и не дать возможность рефери влепить третью шилу. Лукаштың күресі өзгерес емес, бір басқа қарқында жүріп жатыр. Себебі бойы тапал Ким Мин Джонгқа екі шидо беру бұл Лукаштың мәнерінде күрес емес. Бірақ кім біледі, тәжірибесі тонна болған спортшы ғой. Қараңыз, аяқтан қақты, іштеніліп көрді. Белбеуге жайғана жұмыс істеп жатыр. Бұл жерде бір әлсіздігін кірді Ким Мин Джонг. Лукаш қатты бір терең демалуда.
бұрынмен емес, ауызбен демалып кетті. Ол кезде бүкіл энергияның сарып болатын кезі. Ал Ким Мин Жонгтың шаршағаны қатты байқалмайды. Сол ауыр салмақ дәрежесіндегі күрішілерін жүрісі секілді. А у нас голден скор. И сейчас... Ой, тамаша! Да, невероятно! Мені голден скорды қараздар. Ким Мин Жонг! Ким Мин Жонг делает сенсацию, можно сказать. Побеждает он Лукаша Кропалика. Ну вот сейчас... Бар бұл жерде, бар. Кропалик, әлдім дегенімен бұл жерде шабул ашық анық. Аяқ ашық Кропалик түсіп қалды бұл жерде. Ким Мин Жонг, я өзіне сенімді. Мені анық тастады, я. Бар, бар, бар. Төрешілер берді. Голден скорды Ким Мин Жонг. Екінші финалист Гурам Тушишвилиге де қазір бір дайындағаны бар шығар Корей палуанының. Ну, для Гурама Ким Мин Жонг будет намного удобнее в качестве соперника в психологическом плане, потому что вот именно Кропалику Гурам Тушишвили постоянно проигрывал, да? А вот сейчас, возможно, для него это станет своего рода таким небольшим утешением. Ну, я скажу сразу, что Ким Мин Жонг тоже не очень-таки слабый соперник для Гурама. Молодец. Просто невероятный прием он произвел. Подловил. Подловил. Крыс барысынан Лукаштың жүрісі көрініп еді. Баяу басып еді. Қадамы сенімсіз бір жаңа туылған бір бұзаудай жүреді. Болмай қалды. Кропаликтің күресін іздеген едік, оны таппадық. Сол сәтті қолданған Ким Мин Жонг финалдан бірақ шықты. Олимпиада чемпионының үшінші орынға күресетіндігі өкінішті. Өкінішті дейміз, бірақ Корей палуаны үшін қуанышты жағдай. Е, Кропалик осы жерде келіспеген болатын, бірақ аяғы бос кетті. Іштен оң аяғымен ілген сыңай танытып еді, бірақ бос кетті аяқ. Сол сәтті тиімді қолданған корейлік палуан Ким Мин Жонг қолын жоғары сілтеп өзінің басымдылығын көрсетті. Плюс